Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa, sen üzülme, bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden. Aşk öyle bir mucize, benimle gel. Салем достар, өткен сабақта біз ben иерім, ішерім, гедерім, көрерім деп үйрендік. Бүгін біз екі түрлі сөйлеу формасын өтеміз. Ресми дұрыс түрі, көше тілінде қысқарған түрі. Түріктер шынайы өмірде грамматиканы толық айтпайды, сондықтан екеуін де білу керекпіз. Дәл қазір өтетін грамматикамыз қазіргі орысшақ. Бұл дәл қазір болып жатқан әрекетті көрсетеді. Қазіргі орысшақта гидмек, гидиорум деп өзгереді. Мысалы, мен гидиорум, мен бара жатырмын. Мысалдар: мен okula gidiyorum, ben yemek yiyorum, ben kahve içiyorum, ben film görüyorum. Көше тілінде қысқартулар. Түріктер yiyorum деп қысқартады. Мысалы, gidiyorum, gidiyorum, geliyorum, geliyorum, yapıyorum, yapıyorum. Мысалы, abi ben geliyorum ya, бірақ мен келіп жатырмын ғой, ben gidiyorum kimді, ben қазір бара жатырмын. Бұл ресми емес, достар арасында ғана қолданылады. Айырмашылықтарына мән берейік. Мен gidiyorum, мен барамын. Әдет: мен gidiyorum, мен бара жатырмын. Қазір болып жатқан іс-әрекет. Мысалы, ben her gün okula gidiyorum, мен күнде мектепке барамын. Мен şimdi okula gidiyorum, мен қазір мектепке бара жатырмын. Үй тапсырмасы: 6 сөйлем жазасыз. 3 сөйлем әдет формасында, 3 сөйлем қазіргі шақта. Осы екі грамматиканы қолданып 6 сөйлем жазасыздар. Екінші тапсырма: мына сөйлемдерді түркішеге аударасыз. Ал осымен біздің сабақ аяқталды. Сіздермен болған Жансая. Сау болыңыздар.